Жезқазғанда жол жөндеу жұмыстары қыркүйектің соңына дейін аяқталуға тиіс. Биыл қалалық және облыстық бюджеттен автокөлік жолдарын жаңғыртуға 5 миллиард теңгеден астам қаржы бөлінді. Бұл қаржыға 57 көше мен 10-нан астам орамның аула ішілік жолы жөнделеді. Мердігерлер жол төсеу жұмыстарына көктемде кіріскен. Жұмыс әлі жүріп жатыр. Енді қар түспей үлгере ме? Тілшімізден білейік. Мұндай ауқымды жол жөндеу жұмыстары Жезқазғанда бұрын соңды болмаған. Орталық көшелермен қатар қаланың шеткері аудандарының жолдары да жаңартылып жатыр. 5 айға жуық уақытқа жалғасқан жөндеу жұмыстары уақытында аяқтала ма? Қала тұрғындарын мазалайтын жалғыз сұрақ осы. Сейфуллина начали селить. Сейфуллин көшесі бойында жөндеу жұмыстары жаздың басында басталған, әлі аяқталмады. Ал Абай көшесін жаздың ортасында бастады. Мына қарқынмен биыл үлгермейтін секілді. Дегенмен уақытымен аяқталатын шығар деп үміттенеміз. Бүкіл жерде шоқалықтар бар, шұңқыр бар, яма өте көп. Үлгереме, үлгермейме, енді биыл осыны дұрыстаса. Жаман емес, жолды салып атыр. Енді мен көріп жүрм, өзіміз енді рөлде көп жүретін боғасын. Үлгерет деп, осы күзге дейін жақсы жолдар салынады деп ойлаймын. 57 көшенің жартысынан астамында жаңғырту аяқталған. Қалған 25 көшеде асфальт төсеу жұмыстары бекітілген кестеге сай жүріп жатыр. Тапсырыс беруші тарап осылай дейді. Қалалық автокөлік жолдары мен жолаушылар көлігі бөлімінің сектор меңгерушісі Шамшырақ Сайлауовтың айтуынша, жөндеу жұмыстары мерзімінде аяқталуы тиіс. Жалпы Жезқазған қаласы бойынша ағымдағы жылы 36 километр шаршы қашықтықта орташа жөндеу жұмыстары жүргізілетін болады. Сонымен қатар қаламызда 11 аудан ішілік орташа жөндеу жұмыстары жүргізілетін болады. Қазіргі уақытта мердігер ұйымдар күнделікті жұмысын кестеге сәйкес жүргізуде. Аяқталу мерзімі қазан айының бірінші жұлдызы. Төселген асфальттың жай-күйін жол активтері сапасының ұлттық орталығы ұдайы тексеріп отырады. Орталық мамандар осыған дейін 26 көшенің жолынан сынама алған. 50-ге жуық бұзушылық анықталыпты. Кей жерлерде асфальт жамылғысы нормаға сай емес. Кейбір аумақтарға битум дұрыс шағылмаған. Бұл туралы зертхана меңгерушісі Серік Жолдасбек айтты. Отобрано 227 проб. Жол құрылыс материалдарынан 227 мәрте сынама алынды. Соның 26% бекітілген талапқа сай болмай шықты. Кей жерлерде асфальт жамылғысының тығыздығы нормадан төмен. Тексеріс нәтижесінде анықталған кемшіліктерді мердігер ұйым өз есебіне қалпына келтіреді. Егер талап орындалмаса, тапсырыс беруші тарап жұмысты қабылдамайды. Ол мердігер жосықсыз ұйымдардың тізіміне қосылады. Елдос Кагенов, Нұрдәулет Амакешев, 24 KZ, Ұлытау облысы.